Assalamualaikum kadırmende telekörürmendir. Özleriniz bilesizdir, köpşilik kala tırgındara, aul tırgındara plastik terezeni üyine ornatuğa tırsadı. Jene sonu ornatıp jürdeksek de boladı. Bırak sol terezelerden kanday sapasını tağdau gereken, kaysı kanca jılga şıdas beretinin köpşilige bile vermeydi. Keyde sapasız terezelerge de ornıp jatadı. Mine bugünge bağdarlamamızda biz sol plastik terezelerde kanday jağdayda aluğa boladı, jene kay türün tağdau дұрыс екендігін нақты айтуға тырысамыз, олай болса бізбен бірге болыңыздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Қалыңыз қалай аға? Аман есен, жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, келдегі мақсатымыз терезені таңдау. Енді қалай таңдауымыз керек? Неге қандай ерекшелігі бар? Және бағасы қайсысы тиімді? Е, отырыңыз, түсіндірейін. Түсіндіріп берсеңіз. А, бисмиллах. Ал енді. Енді осы саланы өзіңіз біраз жылдан бері осы саламен айналысып келе жатсыз, иә? Иә. Енді қалай таңдау керек екен, бізден гөрі сіз жақсы білесіз. Сондықтан да келіп отырмыз. Есік немесе пластик терезе таңдаймын деген кезде ең бірінші ескеретін дүние. Ең бірінші ескеретін дүние терезенің качествосы болған. Качествосы болған не? Сапасы. Сапасы. Сапа жақсы болу керек. Біріншіден. Екіншіден, бұның ішіне салынатын бүкіл өзінің асай мүсейлері бар, темір салыну керек. Стекло, стеклоның ішіне салынатын өзінің спейсер болады, спейсердің ішіне салатын селика келі болады, олар салыну керек. Мысалға, мына профилді алыңыз. Бұл енді профилдің өзі былай қарасаңыз бәрі бірдей. Мына қараңыз. Мына профиль қараңыз, мына профиль қараңыз. Мына профильде мысалға профильдің өзі сәл бостау ішінде екенде. Bunu kesilgen gezinin gözünde rıhlı olup da kadimge. Yupka sayaktı. Aa, bunları karanız, kıp, tip çıltır, soyunu gezin, kesilgen. Bu plotnus. Özünün tığızlığına baylanıştı. Bunun sapası jaksı olup. Bunun içine salınatın metalı jaksı salınsa, bunun tal şinası, sapası jaksı. Metal salınsa, kajerge salınadı, metal yok bunun içine. O metal bulay salınadı. Terize, yanda, osay, jasaladı o ya. Yeah. Salınatın rezina, öte, kaçısının rezina olurdu. Көбінесе қазір резиналардың бәрі пластик болып кеткен. Терезе ашылып жабылған кезде бізді ол отырып қалады. Иә. Содан кейін суық кіретін соланады. Ол резина емес, қазір көбісі пластик болып кеткен резиналар болады. Осы резина болса, ешқандай проблема жоқ. Содан кейін ішіне салынатын металы. Бұл металл деген шіркін ішіндегі металы самый ең төмені 1-2 толщина болса. 1-2 миллиметр сонда. Иә, 1-2 миллиметр. Бұл пластик деген күнге қызады. Қызған кезде сол металл сол өзінің жаңағы сүйегі ғой. Бұны ұстап тұратын. Сол сүйегі жақсы тұрса ешқандай не жоқ. Терезе әдемі тұрады ғой. Енді бұны қайсысын таңдауға кеңес бересіз? Қанша түрлі пластик бар сізде? Енді бізде қазір Декенинг жаңағы немістің Енбит фирмасымен жұмыс істейміз основном. Түріктің фирмасы мынау Грундермен жұмыс істейміз. Көбінесе бұлардікі енді мынаны әшейін бетін ашып көрсеңіз, беті деген әшейін кәдімгі чип чылтыр деп дейміз. Қай күні бұны жусаңыз да сол күйінде ақпақ күйінде қалады. Ал енді кейбір сапасы жоқ профильдер болады, олар енді со временем өзі қарайып бір жылдан кейін серый болып шыға келеді. Иә. Оның қасында енді мен сізге мынау сапасы жақсы өзіміздің Алматыда шығарылатын, например. Ішіне металын как положено бәрі салынса, осы профиль мысалға ең бір ыңғайлы профильдердің бірі. Бұл енді шілей қымбат емес, и арзан деп арзан емес. Бірақ сапасы ортақ, иә? Бұларда енді камерасы болатын. Бір камера, екі камера, үш камера. Оның міндеті не? Үш камералық, төрт камералық болады. Өйткені қараңыз, суық сырттан келеді. Бірінші суық кірген кезде мына жерде сырттан суық кіреді, мына жерге тоқтайды. Астық мына жақтан кіреді, мына жерден өтіп, мына жерге тоқтайды. Сонда суық ішке өтпейді деген сөз. А бұл камерада көп болған сайын суық өтуі де қиындау болады. Көрдіңіз ба?
Енді байқап тұрмын, мына жерде 3 әйнегі салынған бір терезенің үлгісі тұр. 3 түрлі болғанда, бұның асылынан енді тау жаққа, жоғары жаққа, суық жаққа салынған дұрыс. А, суық біздің солтүстік аймақтарға керек екен ол жерде де жаңағы не ғой, суық кірген кезде мындан кіреді, мына жерге. Одан өтіп мына жерге келгенде тоқтайды. Мына жақтан жылу келеді. Болды осы жерде. Мына камера көп болған сайын жылу суықтың өтуі де қиындау болады. Сөйткен бұл жерде самый главный ескеретін нәрсе мына стекло пакеттің ішіне салынатын мына спейсер ақ кішкене кішкене түйіршіктер не ол? Ол селика гель деген нәрсе. Ол мына пакетті жинаған кезде өзіне мынау пакеттің ішіндегі влаганы бойына сіңіреді да сонымен ішін вакуум создавать етеді. Көрдіңіз бе? Вакуум создавать суық өтуі де қиын болды ол жерде. Көрдіңіз бе? Сол жағынан жақсы ол енді. Жаңағы барлық терезеге салына ма бұл жаңағы түйіршік? Иә, барлық терезеге салыну керек. Салыну керек, иә? Иә, салыну керек. Егер ол салынбаса ше? Салынбаса, стекло пакетіңіздің артында терлеп тұрады. Кейбір терезелердің терлейтін де бір себеп сол болуы мүмкін, иә? Ол енді екі стеклоның ортасы терлесе, ол значит салынбаған. Біріншіден, екіншіден оған қосылған теакол деген нәрсе болады, стекло пакеттің шетіне жағылатын. Соның качествосы нашар болса, одан да терлеп кетеді. Ал ана стеклоның ішінің терлеуі, үйдің ішінен терлеуі, ол енді терезеге көп қатысы жоқ. Ол только монтажға қатысы. Пластик терезелердің профилі ауа камераларының санымен де ерекшеленеді. Ең тиімдісі 3 камералы профильдер. Камералар ауамен, инертті газбен толықтырылады, немесе керісінше вакуумды құрайды. Мұндай конструкция жылуды жақсы ұстап, терезе ортасында кір қоқыс қалдырмайды. Бәрінен бұрын камерадағы инертті газдың жылу мен шуды өткізбейтін қасиет ерекше. Мына жерде орнатылған терезе қалай жасалды және оны қалай дұрыс бекітілу керек, осыны ағамыз көрсетпекші. Енді аға өзіңіз түсіндірсеңіз. Терезе деген нәрсе дұрыс орнатылмаса, біріншіден, ертең ішінің терлеуінде, суықтың кіруінде сол терезенің дұрыс орнатылмағанынан. Сонда мынаны былай жапқан кездегі қысып жаппайтын болса, ол терезе, мысалы, ол жерден ауа кіріп тұрады. Ауа кіріп тұрғанша суық кіреді. Үй суиды. Содан кейін ең бұның тағы бір несі, бұл жердегі пена құюы. Пена дұрыс құйылмаса, ол да өте бір суықтың кіруіне немесе кірмеуіне әсер етеді, иә? Иә, мына мысалы подоконникті көп адамдар мына тереземен теңдей қойып жібереді, сөйтеді де мына астыңа жаңа пена құйып қоя салады. Ал соны тереземіздің сыртына мына астындағы тақтайшаны жеткізбей қою керек екен ғой, иә? Осылай қою керек. Кішкене жеткізбей қойып, содан кейін жаңағы пенаны құйған кезде, мына жерде пенаны астыңғы жағына кіргізіп, обязательно астына кіргізіп құйылу керек бұл. Иә. Өйткені бұл астына кірген пена жылу сақтайды. Одан кейін мына жердегі подоконник пен терезенің ортасы пенделу керек. Көрдіңіз ба? Сонда бұл жерде жылуды өте жақсы сақтайтын осы. Көрдіңіз ба? Жақсы. Ағамыз айтқандай, шынымен де көп адамның үйінің терезесінің терлеуіне де байланысты осы көбіктің дұрыс бекітілмеуі екен. Мына астындағы тақтайшаны дәл осындай жағдайда қалдырмыз керек екен және осы тақтайшаның астын шамамен осындай, яғни 1 сантиметрдей ашық қалдыру керек, иә? 1-2 сантиметр. 1.5-2 сантиметрге дейін ашық қалдырған дұрыс екен. Себебі бұның арасына мынандай көбікті толығымен бекіткен кезде ғана жылу сақталады екен, иә? Енді біз кейде осы менің тереземді дұрыс салмай кетті деп, немесе барын дұрыс салдым, терезені дұрыс жасамаған екен деп бір айыптап жататын жағдайлар бар. Негізінде осы тереземіздің астыңғы бөлігінің терлеуі осы біздің көбігімізді дұрыс шашпағаннан да болады екен. Оны енді бүгін бағдарламамыздан түсіндіңіздер деген ойдамыз. Қалай болғанда да мама білікті болу керек, материал сапалы болу керек, сонда терезе терлемейді, жақсы ұзақ жылға шыдас береді. Енді көп терезеде мынандай белгі жоқ қой. Ол енді бір қызмет атқара ма, әлде бір сән үшін ба? Бұл енді тек сән үшін ғана қойылады. Сән үшін қойылады. Терезеңіз дұрыс жабылмай тұрса, терезеңіздің жаңағы терлеп тұрса, оның барлық кәдімгідей қалтаға ұратын. Уақыт өте қисая берсе. Иә, қисая берсе. Ал оны бір қойған нәрсені қайтадан ауыстыра салатын бұл жай нәрсе емес. Бұл бір үй салған кезде бір ақ салынатын нәрсе. Оның жасалуы, салынуы күрделі процесс дейді. Сапасына жақсылап қарау керек. Жақсылап.
Жақсы, түсінікті. Құрметті көрермендер, міне бүгін өздеріңізге терезенің қай түрін таңдау керек екенін түсіндіруге тырыстық. Енді сіздерде біраз ақпаратқа қанықтыңыздар және терезенің қандай болу керек екеніне куә болдыңыздар деген ойдамыз. Қандай болғанда да үйіміздің сәнмен қоса терезесінің сапалы болғанда біздің үйіміздің жайлылығына әсер етеді екен. Олай болса, бағасына қарамайық, сапасына мән берейік және үйіміздің жылы болғанын қаласақ, тереземізді жақсылап таңдайық. Келесі бағдарламамызда көріскенше, аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.